бұл судьяларға да амаса жаңағы сот қызметкерлеріне де өте тиімді апелляциялық кассациялық затта қаралатын істердің бәрі жаңағы аудио видео жазбаға түсіріледі брифингтер тұрақты жаңағы онлайн конференциялар өткізіледі сот жүйесі негізі ашық болу керек электронды сот төрелігінің ролі зор заманауи технологияларды пайдалану сот қызметін ашық әрі қол жетінде қана қоймай қаралатын істердің мерзімін қысқартып айтарлықтай қаржы үнемдеуге сеп болады тмд елдерінің ішінде қазақстан бірінші болып осы жиен үске қосты біз бүгін сот саласының ашықтығы мен қолжетімділігі жайында әңгімелейміз эфирде сот төрелігі бағдарламасы ассалаумағалейкум сот саласында қандай ақпараттық технологиялар қолданылады және оларды жергілікті жерлерде тиімді пайдаланып отыр ма сот процесін аудио және бейне жазбаға түсіру жұмысы қалай жүруде шалғай елді тұрғындары облыс орталығына келмей сот мәжілістеріне қатыса ала ма бүгінгі бағдарламамыз осы жайында болмақ жоғарғы соттың веб сайты сапалы әрі ұғынықты сот саласына қатысты ақпараттың барлығы осында шоғырланған биылғы жылы портал орталық мемлекеттік органдардың интернет ресурстарының ішінен үздік шығып бірінші орынға көтерілді жақында жүзеге асқан жобаның бірі сот құжаттарымен танысу сервисі кез келген адам үйінен шықпай ақ ғаламтор арқылы осы қызметті пайдалана алады сот процесіне қатысушы азаматтың ұялы телефонына немесе электронды поштасына логин мен пароль жазылған хабарлама келеді сол арқылы сайттан электрондық құжат құжаттарды көруге сақтауға және жүктеп алуға болады әр қимылдаған сайын іс бір сатыдан бір сатыға бағанағы арыз егесіне логин пароль келіп тұрады сол арқылы ол бана біздің сайттан өзінің құжаттарын көре алады ол ең бастысы сот кабинеті де жүйенің жеделдігін жетімділігі мен ашықтығын қамтамасыз ететін озық жобаның бірі сервиске қосылу үшін тек электронды цифрлы қолтаңба керек сол арқылы талап арыз беруге хаттаманы алуға өтініш жазуға сот отырысының жазбаларын көруге хабарламалар мен сотқа шақыруға қағаздарын алуға болады төлем түбіртегі де осы жерде тексеріледі шымкент қаласындағы абай аудандық соты ақпараттық технологияларды кеңінен пайдаланып отыр биыл жарты жылдың ішінде бұл жерге 400-ге жуық талап арыз электронды түрде тіркелген бұл судьяларға да болмаса жаңағы сот қызметкерлеріне де өте тиімді себебі мына қағазбастылықтан азаяды ә, тек қана осы жаңағы онлайн электрон арқылы бір бірімізге мысалға облыстан келіп отқан хаттардың барлығы да бұрынғыдай мысалға бізден қаулы шешім үкімдері іздеп отпайды ол біздің мысалға сайтымыздағылардың бәрі жоғарғы соттың сайтында енгізілген қолжетімді батыс қазақстан облысында 24 мамандандырылған сот бар дейтін болсақ олар 2009 жылдан бері электрондық жүйемен жұмыс істейді қайсының веб сайты бар ғаламтор арқылы сот қызметін пайдалану әсіресе облыс орталығынан 500-600 шақырым қашықтықта орналасқан шалғай аудандардың тұрғындары үшін өте тиімді осы жартылықтың қортынсы бойынша біздің облыстың соттарында 1423 екен оның енді көпшілігі мына экономикалық сотта мамандандырылған қаладағы қаланың соттарында сонымен қатар мына біздің алыс аудандардың өзінде де жаңа бөкей ордасы ауданында шыңғырлау ауданында да жаңағы электронды түрде түскен талап арыздар бойынша ә, қаралған істердің саны өсіп отыр бұның өзі жаңағы соттарда жаңағы қолжетімділігін арттыру қарапайымдылығы мақсат жаңағы тиімділік тез арада қарауға әсерін тигізіп отыр 2007 жылы сот залдарын дыбыс және бейне жазба құрылғыларымен жабдықтау жұмысы басталды сонымен қатар сот отырысының электронды хаттамасы да толтырылатын болды іздегенде оңай табылатын өзгертуге мүмкіндік бермейтін электронды тәсіл өзінің тиімділігін көрсетті Байылғы жылдың соңына дейін қазақстандағы бүкіл сот салдарына аудио және бейне жазба құрылғылары орнатылады сол танысу үшін бір күн дайын кейін жазбаша жазба танысуға келетін болса қазір жаңа сот кабинетіне электронды түрде арыз жазып түсіру арқылы электронды күйде сол моментте хаттамамен алып таныса алады іс аяқталғаннан кейін да мынау электронды тәртіпте олардың өздеріне керек болып жатса дискіні береміз ол жерде ешқандай мысалы өздеріне керек болған кезде жазбаша түрде де талап қойса жазбаша біз жазбаша түрде хаттаманы толтырып береміз апелляциялық кассациялық затта қаралатын істердің бәрі жаңағы аудио видео жазбаға түсіріледі сонымен іске тіркеледі яғни бұл жерде жаңағы сот жариялық, ашықтық яғни сонымен жа, сот процесінің жаңағы толықтығын қамтамасыз деп. яғни дауласқан жақ ертең екінші сатыға дауласқанда менің қандай да бір пікірлерім уәждерім айтылмай қалды деп бұл жерде айта алмайды сондықтан оның бәрі толық іске тіркеледі Жаңа апелляциялық тәртіппен кассациялық тәртіппен немесе қадалау тәртібмен жоғары сотқа дейін істе сақталады жоғарғы соттың және жергілікті соттардың сайттарында қаралатын істер тізімі атты жаңа бөлім құрылды соның арқасында республика соттарында қаралатын істердің кестелерімен жедел танысуға болады мұнда облыстық қалалық және аудандық соттарда қаралатын істердің уақыты мен күні көрсетілген бұдан бөлек кестеде істердің түрлері мен сот сатылары жайында ақпарат жазылған бұрын жаңағы ол хабарлама жеткізу үшін бірнеше жаңағы материалдық жағына келгеннің өзінде де курьер жұмысы арқылы қамтамасыз ету соның бәрі қазір жаң, электрондық түрге көшіп хабарлама арқылы тиімділігін көрсетіп жатыр соттың сайтында жаңағы мысалы апелляциялық сатта қаралатын істердің тізімі күні бұрын шығарылады жаңағы ауданда отырған адам іске қатысушылар сол арқылы өзін біліп отырады мұның өзі, өзі тиімді деген сөз тағы бір маңызды жоба мемлекеттік баш салығы мен әкімшілік төлемдерді төлеу уақытын үнемдеу үшін сот ғимараттарында төлем терминалдары орнатыла бастады бұл да уақыт үнемдеп айыппұлдардың дергезінде кезінде үшін қабылданған шара Соттан келген екен судья шешім қабылдайды сіз, нандай, нандай, сіз бұ, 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 бұздыңыз сатияларды, соған байланысты осынша қаржы ә, айыппұл төлейсіз дейді ол соттан шыға салысыменен қалтасында ақшасы бар болса қаржысы банкоматқа төлейді карточка болсын нақты ақша болсын банкоматқа төлейді да чегін бағағы секретарьға берсе соттың шешімі орындалды деген не ә, құжатты алып кетеді ол халыққа да ыңғайлы бізге де ыңғайлы бейне байланыс арқылы қашықтықтан қаралатын істердің саны аймақтарда ұлғайып келеді бұл тәсіл ауданаралық мамандандырылған соттарда жиі қолданылады облыс бойынша жаңағы аудандардың арақашықтығы алты жүз шақырымға дейін барады бес жүзден сол мамандандырылған сотқа шақырылғанда ол келе алмаған жағдайда сол жерде жаңа видеобайланысқа шығып жаңа куәларды жәбірленушілерді заңды өкілдерді жауаптау мүмкіндігі бар соның өзі халыққа жалпы қарапайым тиімділігін көрсетіп отыр біздің мақсатымыз соны насихаттап кеңінен таралуына жағдай жасау соттардың веб сайттары күнделікті жаңартылып отырады жоғарғы соттың баспасөз қызметі республика соттары қараған істер туралы баспасөз хабарламаларын фото суреттермен видео жазбаларды сайтпен қатар интернеттегі әлеуметтік желілерге таратады осылайша халық сот жүйесі туралы ақпаратпен жылдам танысуға мүмкіндік алып отыр бүгін мысалы іс қарасақ істің бәрін қай кезде аяқталғанын немен аяқталғаны жөнінде сайтқа саламыз бұл яғни ақпаратты бүткіл мысалға қазақстан оқиды бізде не болып біліп отырады қолжетімді деп заң газетінің тілшісі айша құрманғали сайттарда жарияланған мәліметтерді күнделікті жұмысында жиі қолданады ол сот қызметі жөнінде ақпарат алу оңайлағанын айтады жиі ашық кез келген мысалы сот шешімдері туралы мысалы резонанс тудырған қоғамда үлкен бір өзек өткір пікірталас тудырған мәселелерді мысалы кез келген уақытта баспасөз қызметі арқылы хабарласып алуға болады және брифингтер тұрақты жаңағы онлайн конференциялар өткізіледі сот жүйесі негізі ашық болу керек сонда ғана ол бұл қазір бүгінгі таңда сот жүйесі халықтың бірден бір азаматтардың бірден бір құқығын қорғайтын ең жоғары деңгейдегі орган болып отыр әрине кез келген технология заман көшіне ілесіп жаңарып отырады қазақстанның сот жүйесінде қолданылатын электронды қызмет түрлері сол технологияның озығы техникалық тұрғыдан қауіпсіз ақпарат менен біздің жүйенің арасындағы қарым қатынас ә, ол сертификат ә, арқылы ә, бағанағы электронды қолтаңбаны сертификат арқылы тек қана сол арқылы ғана бізде тіркеледі тек қана сол арқылы ғана кіре алады сондықтан басқа ешкім енді өзі кілтін басқа біреуге беріп қоймаса ол кәдімгі үйдің кілті сияқты ол да үйіңіздің кілтін бір бөгде адамға берсеңіз ол келіп кіріп кетеді ғой сол сияқты бұл да электрондық ба, онсыз ол басқа адам кіре алмайды кейбір заңмен белгіленген жағдайларды есепке алмағанда істерді қарау барлық сот сатыларында ашық жүргізіледі бұл сот қызметінің негізгі қағидаларының бірі соңғы жылдары ақпараттық технология мүмкіндіктерін пайдалану жүйенің жұмысын айқын әрі қолжетімді ете түсті сіздер сот төрелігі бағдарламасын көрдіңіздер сау болыңыздар